Қыздар, біздің жалпы әйел адамның, ер азаматтардың, кіші жамбастың қанай налымын жақсартатын, негізі ең керемет жаттығулардың бірін қазір сіздерге көрсететін боламыз. Ол үшін сіз коврикке отырып, өзіңізге ыңғайлы позада дәл осылай отырасыз. Отырғаннан кейін сіз бұл жерде не жасау керексіз? Сіз тек қана жамбаспен жүру керек боласыз қазір. Видеодағыдай тура солай жасау керексіз. Осылай, иә. Күнделікті сіздер 2 минут, 3 минутқа дейін жасасаңыздар болады. Иә, басында сіздерге кішкене қиындықтар туындатуы мүмкін, бірақ уақыт өте келе сіздер үнемі осы жаттығуды жасайтын болсаңыздар, әлбетте сіздерде денелеріңіз шынығып, жамбас қуыстарыңызда қан айналым өте жақсаратын болады.